Бүгін Астанада кедендік одаққа мүше елдердің кәсіпкерлері бас қосты. Қазақстан, Ресей және Беларусь бизнесмендері 2012-2015 жылдардағы кедендік әкімшілікті жетілдіру мәселелерін қарастырып, стратегиялық даму жолдарын іздестірді. Жиында кеден одағы мен Еуразиялық экономикалық комиссиясы арасында нормативті құқықтық базаны қалыптастыру мәселесі де қарастырылды. Кеден одағының техникалық регламенттерінде бірізділікке келтіру мәселесі осы отырыста талқыланды. Кедендік одақтың бір пайдасы тек бәсекелестік емес қой, біз қазір тек бәсекелестікті айтып жүрміз. Жаңағы Беларусьтың тауарлары көбейіп кетті, немесе Ресейдің тауарлары, цифрға, статистика жүгінеміз, оның бәрі дұрыс. Оның алғашқы жыл, ал енді бұның артында бәсекеден басқа кооперация да бар. Ол мәселені бірге қарау керек. Қасымызда Орталық Азияның рынкілері бар, әсіресе үлкен Қытайдың нарығы бар. Сондықтан бірігіп жұмыс жасауды да ойлауымыз керек.